Сириядан 47 қазақстандық елге оралды, оның 30-ы бала. Қоғамдық резонанс тудырған Қарағандыдағы төбелес жайлы депутаттар енді ғана жағаша бастады. Атырау облысында жаңа туған сәбилердің өлімі күрт көбейді. Бұл немен байланысты? Осы және өзге де маңызды ақпараттар күнделікте студияда Қайырбек Жайлыбекұлы армысыздар. Қарағандыда қаңтардың бірі күні адам өлімімен аяқталған төбелес жайлы үкімет мүшелері мен депутаттар енді ғана жағаша бастады. Мәжілісмен Нарина Микаэлян бұл жағдай ішімдіктің салдарынан болған тұрмыстық төбелес десе, Нұртай Сабильянов ақпарат және коммуникациялар министрінен журналистердің шынайы әрі тексерілген материалдарды таратуын қамтамасыз етіңіз деп сауал жолдады. Толығырақ Талғат Уәли айтады. Жаңа жыл түні Қарағандыда адам өлімімен аяқталған оқиғадан кейін қоғам арасында үлкен толқыныс туды. Десе де мәселенің мәнісін ашып айтқан ешкім жоқ. Не құқық қорғау органдары, не билік өкілдері тіс жарып ақпарат таратпады. Тек күні кеше ғана араға 8 күн салып, ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Жанат Сүлейменов журналистер алдына шықты. Что касается его Іздеу жарияланған адамға тоқталсақ, ол Павлодар облысындағы бекет арқылы Ресей аумағына шегара асып кетті. Бұл мәліметті біз жедел тергеу шараларын өткізу барысында анықтадық. Ол шегараны 1 қаңтар күні сағат 22:00-ден кейін кесіп өткен. Ал бүгін Қарағандыдағы қанды қылмыс мәжіліс мінберіне де жетті. Қазақстан Ассамблеясы атынан сайланған депутат Марине Микаэлян бұл оқиғаны ұлтаралық келіспеушілік деп атауға болмайды деді. Бұл жерде ұлтаралық алауыздық жоқ. Менің түсінуімше кей адамдар қоғам арасында теріс пікір тудырып от жағуда. Бірақ ол қате. Қазақстанда ешқашан ұлтаралық қақтығыстар болмаған. Болмайды да деп сенемін. Қазір ұлтаралық алауыздық тудырады деген дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Демек енді бүкіл материалдар мен комментарийлер тексеріліп, кінәлілер жауапқа тартылады деп ойлаймын. Ал әдетте ауыл мен даланың қамын жеп көбіне экономикалық мәселелерді ғана көтеретін Нұртай Сабильянов болса, бұл жолы дәл осы қанды оқиғаны депутаттық сауалына желеу етіпті. Айтуынша, ақпарат таратуда ағаттық бар. Қазіргі таңда құқық қорғау органдары осы жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғап, жан-жақты тергеу жұмыстарын жүргізіп, кінәлілерді анықтау үшін тиісті шаралар қолдануда. Осы қылмыстық іске қатысы бар адамдар әділ жазасын алады деп сенеміз. Заң алдында жұрттың бәрі тең. Дегенмен бұл оқиғаға байланысты кейбір ақпарат құралдарында түрлі мәліметтер айтылуда. Осыған орай сізден бұқаралық ақпарат құралдарындағы аталған оқиғаға қатысты материалдардың объективті тексерілген және нақты болуын қамтамасыз етуіңізді сұраймыз. Бүкіл елді дүрліктірген мәселе қоғам белсенділерінде бейжай қалдырмады. Танымал саясаттанушы Расул Жұмалы бұл орайда билік тарапынан да ағаттық кетті дейді. Үкімет мүшелері мәселенің мән-жайын айтып, халықты тыныштандырудың орнына үнсіз қалуы жұрттың ашуын туғызды деп отыр. Меніңше билік орындары болсын, құқық қорғау орындары болсын. Халықпен тікелей байланысқа шығуға, шынайы ақпаратты жеткізуге, неліктен осы Қарағандыда болып жатқан оқиғалар жайында біздің мақтаулы бұқаралық ақпарат құралдарымыз, оның ішінде ресми баспасөз ләммим деген жоқ. Ақпарат жеткізбейді. Арасында ақпарат болмағаннан кейін қауесеттер кетеді. Ал ішкі істер министрлігі криминалдық полиция қызметкерлері Ресейдің құқық қорғау органдарымен бірлесіп атқарған шарасының нәтижесінде Омбы облысында Нарек Гурулянның тұтқындалғаны белгілі болды. Ол бұзақылық әрекетпен кісі өлтіру фактісі бойынша күдікті деп танылуда. Қазіргі таңда оны Қазақстанға қайтару мәселесі қаралуда. Талғат Уәли, Виктор Джигерис, Атамекен бизнес арнасы. Жалғастырамыз. Былтыр Қазақстан аумағынан Қырғызстанға өтіп экстремистік топтарға қосылмақ болған 4 адам шегара бекетінде ұсталған. Бұл ақпаратта шегара қызметінің директоры әрі ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Дархан Ділманов таратты. Оның айтуынша 4 жағдайда да азаматтар шегарадан заңсыз өтпек болып шегарашылардың қолына түскен. Ізінше еліміздің күштік құрылымдары қызметкерлерінің қолына табысталған. Сондай-ақ кеден бекеттерінен есірткі бұйымдарын алып өту әрекеті де тыйылмай тұр екен. У нас основное, конечно, нарушение государственной границы. Өткен жылдың 12 айында қазақ-қырғыз шекарасын кесіп өтіп, экстремистерге қосылмақ болған 4 жағдай тіркелді. Ал биыл әзірше ондай фактілер жоқ. Десе де шекарада есірткі заттарын алып өтпек болған жағдайлар жиі кездеседі.
Ал Сириядан 47 қазақстандық елге оралды. Оның 30-ы бала. Бір кездері түрлі жағдаймен шекара асқан ел азаматтары қазақстандық ұшақпен жеткізілген. Қазақстан азаматтарын эвакуациялау бойынша гуманитарлық операцияның сәтті өткенін бүгін мемлекет басшысы мәлімдеді. Сондай-ақ елбасы өз сөзінде қақтығыс аймағында еріксіз жүрген балаларды қайтару жұмыстары жалғаса беретінін баса айтты. Тағдыр ауқыметін тартқан әйелдер мен балалардың қуанышында шек жоқ. Көз жасын оларды көрдік. Сондықтан осы шаруа басқа жұртқа тиісті мәлімет береді және болашақта бұндайдың болмауына жағдай жасайды. Келген адамдар көрген қиыншылықтарменен зардабын кейін өзі айта жатар. Сондықтан Қазақстан өз азаматтарын қай жерде жүрсе де қолдайтын болатынын біз көрсетіп отырмыз. Сирияда қалған отандастарымызды елге жеткізу жұмыстары жалғаса береді. Мұны еліміздің сыртқы істер министрлігі де қуаттады. Ведомство таратқан ақпарға сай, Сирияда жүрген қазақстандықтар өз еркімен берілген. Олар бірнеше ай бұрын өздерін елге жеткізу туралы көмек сұраған болатын. Осылайша бірнеше мемлекеттің қауіпсіздік органдарының араласуымен отанына оралды. Қазір олар Маңғыстау облысында қажетті ем-дом мен психологиялық көмек алуда. Бұл карантин бір айға созылады. Алып келінген қазақстандық азаматтардың көбісі өз еркімен берілді. Сондықтан бұлар Қазақстанға ораламыз деген өздерінің ниеті. Әрине Қазақстан Республикасы ретінде біз бұларды шетелде қалдыра алмаймыз. Барлық күш жігерімізді салып, бірлесіп алып келдік. Қазақстандық әйелдер мен балаларды Сириядан алып келу операциясы әлі жалғасады. Біздің құзырлы органдарда қазақстандықтар туралы ақпарат әлі бар. Олардың жеке мәліметтері қазір айтылмайды, өйткені олардың қауіпсіздігін сақталу керек. Сондықтан бұл операция әлі жалғасы бар деп айталамыз. Ал ақштан бір жола кеткісі келетін америкалықтардың саны рекордты көрсеткішке жетті. Дәлірек айтсақ, азаматтардың 16% қоныс аударуды көп көретіні анықталған. Әлеуметтік сауалнаманың Гэллап институты жүргізіпті. Ал Америкадан кеткісі келетіндердің басым көпшілігі әйелдер. Олардың үлесі 20%, ал ерлердікі 13%-ды құрайды. Жас ерекшеліктеріне келсек, мұнда басқа жақтан бақытын іздеуді 30-ға дейінгі азаматтар қалауда. Бір қызығы, бұрынғыдай емес, қазір Канадаға көз тіккендер артқан. 2016 жылы бұл көрсеткіш 12% болса, 2018 жылы 26%-ға теңесіпті. Айта кетейін, сауалнама телефон арқылы жүргізілген, оған ақштың 15 жастан асқан 1000 азаматы қатысқан. Ресейді қымбатшылық жайлайды. Алғашқы 90-ның өзінде елдегі инфляция 6%-дан асып кетеді. Оған жыл соңында тұтыну тауарларының 4,2%-ға көтерілуі әсер еткен. Орталық банк инфляция көлемін 4%-дан асырмаймыз деген болатын. Алайда сарапшылардың айтуынша ол мүмкін емес сияқты. Бүгінде Ресейдегі тұтыну бағасы индексінің өсімі өткен жылдың осы кезеңіндегі көрсеткішпен салыстырғанда 4,2%-ға жеткен. Былтыр қаңтар-ақпан айларында бұл көрсеткіш 2 есе аз болған. Осыны ескерген сарапшылар бірінші 90 соңында Ресейдегі инфляция 6%-ға жетеді деген тұжырым жасады. Bloomberg ақпарат агенттігінің экономикалық болжамға сүйенсек, базалық пайыздық мөлшерлеме біртіндеп төмендейді. 2018-де 7,175 болса, биыл 7,140, келесі жылы 7,105% болады. Жалпы ішкі өнім бойынша айтарлықтай өзгеріс жоқ. Баға индексі биыл 4,19, келесі жылы 4% болады. Жұмыссыздық көрсеткіші де тұрақты 5%-ға жуық. Рубльдің доллар шаққандағы бағамы биылда келесі жылы да 67-ге тең болады. Аталған өзгерістерге жергілікті валютаның құнсыздануы және маусымдық өзгерістерге орай азық-түліктің қымбаттауы әсер еткен. Ресейдегі инфляция биыл былтырғыдан жоғары болады. Оптимистік болжам бойынша бұл шамамен 5-5,5% болуы тиіс. Өйткені тұтыну бағасының индексі өткен жылмен салыстырғанда жоғары болады. Оның үстіне коммуналдық қызмет ақысы мен акциздер көтеріледі. Сарапшылар қосымша құн салығының жыл басынан 18-20%-ға дейін өсуіде инфляцияға 1%-ық пункт қосатынын айтады. Әрі қарай рубльдің әлсіреуі баға қысымын күшейте түседі. Сонымен қаңтар айының соңында инфляция 5,16, ал наурызда 6%-ға жетеді. Оның төмендеуіне мұнай бағасының қымбаттауы ықпал етуі мүмкін. Әзірге Ресей экономикасы үшін қара алтын баррелінің $65 болғаны ыңғайлы.
Ал қазақстандықтар қарызға белшесінен батуда ұлттық банктың баспана жүйесіндегі кезекті есебінен кейін осындай тұжырымдама жасауға болады. Мәселен, 2018 жылдың қаңтар қазан аралығында тұрғын үй құрылысына 1,37 триллион теңге жұмсалыпты. Оның 1,28 триллион теңгесі ипотекалық займ ретінде берілген. Дегенмен несиенің қайтарымы дұрыс болып жатқан жоқ. Өтеу мерзімі 90 күннен кешіктірілген қарыз 1-ші қарашадағы көрсеткіш бойынша 120,5 миллиард теңгені құраса, мүлдем өтелмеген несие 96,5 миллиард теңгеге жеткен. Алайда банктерде бәрі-бір қарыз беруін азайтар емес, елде 2016 жылы жеке тұлғаларға 1,3 триллион теңгеге ипотекалық несие рәсімделсе, 2017 жылы 1,2 триллион теңге үлестірілді. Елордада құрылысы бітпеген нысандар алдағы 3 жылда толықтай пайдалануға беріледі. Бұл туралы шахар басшысы Бақыт Сұлтанов өткен жылды қорытындылау жиынында айтты. Астанада мұндай проблемалы 29 үй бар. Жалпы бүгінде үлескерлердің мәселесін шешу үшін арнайы жол картасы әзірленген. Бұдан бөлек баспана алу үшін бір қатар қызметкерлерге жеңілдіктер қарастырылып отыр. Бұл жайында толығырақ жиынға барып қайтқан әріптесім Арай Сүгірбай баяндасын. Бақыт Сұлтанов Астана әкімі ретінде алғашқы өзінің есебін берді. Өзге әкімдер сияқты ұзын сонар емес, небәрі жарты сағаттың ішінде өткен жылға атқарылған бірқатар қызметтермен алдағы жоспарлармен бөлісті. Қала активтерімен өткізген жиында Бақыт Сұлтанов Есекешевтің ескі жолымен жүріп, халықтың мұң-мұқтажын әлеуметтік желі арқылы біліп отыру әдеті бар екендігін айтты. Дегенмен әлі де әкімдік ашықтығын, қол жетімділігін, әлеуметтік көмектесу жағын жетілдірмекші. Айталық, биыл баспана алу үшін дәрігерлерге, мұғалімдерге, полиция қызметкерлеріне 1 миллион теңге көлемінде бастапқы жарна түрінде көмек бермек. Біз жаңа жылдың алдында сертификат түріндегі алғашқы 100 субсидияны бердік. 2019 жылы тағы да 2000 субсидияны беруді жоспарлап отырмыз. Бұл қаражат жергілікті бюджеттен бөлінеді. Жыл өткен сайын елордада халық саны артып келеді. Соған орай балабақша мен мектептер тапшылығын болдырмау мақсатында биыл 13 нысанның құрылысы аяқталып, алдағы 5 жылда тағы 37 мектеп пен 25 балабақша салынбақ. Сондай-ақ 15 аурухана тұрғызылады. Бұған қоса дәрігерлердің жүктемесін азайту үшін учаскелер мен тұрғын үйлердің жанынан амбулатория ашылады. Жобаны жүзеге асыруда қаланың шеткі аймақтарына ерекше назар аударылады. Атап айтқанда, жеке инвестициялар есебінен пригородный және өндіріс тұрғын алаптарында дәрігерлік амбулатория бой көтерді. Биыл өзі жастар жылы деп жарияланғандықтан Астанада өңірлік жол картасы әзірленуде. Құжат 11 өзекті бағытты қамтитын 90 жобаны құрайды. Бұл жастар инфрақұрылымын дамыту, білім беру, жұмыспен қамту, денсаулық сақтау, қолжетімді баспана, бизнесті дамыту және қаржылық сауаттылық, талантты жастарды қолдау және тағы да басқа маңызды салаларды құрап отыр. Қазіргі уақытта біз Астанада алғашылардың бірі болып 2019 деген қысқа нөмірмен колл-центр жұмысын іске қостық. Ол жастарға жұмысқа орналасу, кәсіпкерлікпен айналасу, тұрғын үй алу және білім беру мәселелері бойынша жан-жақты құқықтық консультациялық кеңестер беретін болады. Жиында Бақыт Сұлтанов 2050 жылға арналған қаланың даму тұжырымдамасы әзірленетін жеткізді. Оны дайындау үшін алдағы уақытта қала халқымен кездесу өткізетіндігін айтты. Арай Сүгірбай, Марат Бейесов, Атамекен бизнес арнасы. Айта кетейін, Астана әкімдігі қызметтік көліктерін жаппай таксиге алмастырып жатыр. Бақыт Сұлтановтың өзі қызметкерлерге берілген темір тұлпарлардың күні бойы далада тұратынын ашық айтты. Себебі әкімдіктегілер жұмыс уақытын кабинетте өткізеді. Сондықтан машиналардың құр босқа тұруы тиімсіз. Алдық деген жерге жету үшін таксидің қызметі жеткілікті, дейді ол. Қала басшысының сөзінше, бүгінде әкімдікке қарасты қызметкерлердің бәрі таксимен жүреді. Сөйтіп олар 60 қызметтік көлікті полиция департаментіне беріпті. Соның арқасында қаражат үнемделіп отырған көрінеді. Ал жекешелендірудің екінші кезеңіне қойылған нысанның 48% сатылмай тұр. Мемлекеттік мүлік реестрінде қазір жалпы 907 объект шығарылған. Оның 76-сы республикалық меншік болса, 446-сы коммуналдық, 239-сы ұлттық холдингтердің, ал 146-сы ірі компанияларының активтері. 2018 жылғы есепте 471 нысанның әйтеуір қожайыны табылғаны, әрі қазынаға 302 миллиард теңгеден астам қаржы түскені көрсетілген. Енді саудаға 59-ы әзірленіп жатса, тендерде
пәтерден 281 мүлдем алынып тасталыпты. Алыс-беріс процесі тоқтатылған мұндай нысанның жетеуі республикалық меншік. Мәселен, Қатарда қазгеология, Алатау кәсіпорны, ұлттық ғылыми-техникалық орталық, мұнай және газ ақпараттық талдау кешені және орталық клиникалық ауруханасы бар. 2018 жылда Қаржы академиясы екі рет тендерға қойылды. Тендер сенімгерлік кейіннен сатып алу құқығымен сенімгерлік басқаруға бойынша тендер болды, өткізілді. Ол 27 қарашада және де 14 желтоқсанда. Алайда бизнес қауымдастық кәсіпкерлер қызығушылық білдірмеді. Бағасы 3.6 миллиард теңге болып қойылды. Тоқырауға ұшыраған қаржы ұйымы қызметін ресми тоқтатты. Астана банкіне қатысты қайта қаралған істе бүгін осындай шешім шығарылып, алғашқы соттың ұйғарымы өзгерсіз күшінде қалдырылып отыр. Яғни апелляциялық сот шағымданушылар күткендей нәтиже берген жоқ. Бұған дейін банкке қатысты үкім 2018 жылдың 27 желтоқсанда орындалуы тиіс еді. Бірақ 6 компания мен 3 жеке тұлғаның арызына сәйкес банктің қызметін мәжбүрлі түрде тоқтатпауды сұрағаны бар. Әзірге Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры қаржы ұйымының салымшы 37 миллиард теңгеге өтемақы үлестірген. Хабарымызды жалғастырамыз. Депутаттар Арселор Метал Теміртау кәсіпорнында өрт шығып апатты жағдайлардың жиілеп кетуіне алаңдаулы. Мәселені бүгін мәжілісмен Альберт Рау көтерді. Оның айтуынша 40 мыңға жуық адам жұмыс істейтін кәсіпорында келеңсіз жайттардың көбеюі басшылықтың модернизациялауға жеткілікті қаржы бөлмеуімен байланысты. Депутат өткен жылдың 10 қарашасында болған апатты да еске салды. Ол кезде 7 шақырымға созылған құбыр жарылып, комбинат жұмысы бір айға тоқтаған, салдарынан 400 мың тонна болат балық бақытылмай қалған, деді депутат. Считаем, что ухудшение состояния имущественного комплекса Карагандинского металлургического комбината происходит вследствие недофинансирования мероприятий. Біздің ойымызша Қарағанды металлургиялық комбинатының мүліктік жағдайының нашарлауы осы апаттардың негізгі себебі. Зауыт басшылығы модернизациялауға қажетті деңгейде көңіл бөлмейді. Кадрлық саясаты да дұрыс емес. Жұмысшы күшін азайту осындай оқыс оқиғаларға келуде. Ал депутат Павел Казанцев болса, жан түршігерлік жол апаттарын жиілеуіне қатысты қорқынышты статистиканы мысал келтіріп, ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымовқа депутаттық сауалын жолдады. Айтуынша, жүргізуші куәлігін алуда емтихан талаптарын күшейтіп, полиция жол ережесінің сақталуын қырағы қадағалануы қажет. Әйтпесе, жол апатынан өмірі қыршыннан үзіліп жатқан жандар саны артып барады. Халық қалаулысы әсіресе көлік тізгіндеуге құқық беретін құжаттың қып-қызыл саудаға салынуына наразы. Айтуынша, соңғы 28 жылда елде көлік апатынан 82 мың адам қаза тапса, тағы жарты миллионы зардап шеккендер тізіміне кіріпті. Яғни, бейбіт заманда соғыстағыдай отандастарымыз қаза тауып жатыр, деді ол. Участившиеся случаи дорожно-транспортных происшествий по стране. 2018 жыл жол көлік оқиғасынан 2000-нан астам адам көз жұмды. 20445 адам жарақат алды. Бейбіт заманда адамдар соғыс кезіндегі секілді қаза болуда. Зардап шеккендердің жалпы санынан 70%-ға жуығы еңбекке жарамды жаста. Жол көлік оқиғасы салдарынан зардап шеккендердің көбісі мүгедек болып қалады. Сондай жан түршігерлік жол оқиғасының бірі 29 желтоқсанда Алматы қаласында тіркелді. Мұнда Сейфуллин мен Абай көшелерінің қиылысында Mitsubishi Galant пен Mercedes-Benz G55 көлігі соқтығысып, 3 адам қаза тапқан. Марқұмдардың бірі танымал актриса Шолпан Елгезекова болып шықты. Алатау облысында жаңа туған балалардың өлімі күрт көбейді. Аймақта айына шамамен 14 нәресте шетінеп кетеді. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала мамандары бүлдіршіндердің көз жұму фактілері жылдан жылға артып бара жатқандығын мойындады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылардың айтуынша, облыста өткен жылы құрсақта жарып шыққан құлыншақтардың 176-сы бір жасқа жетпей қайтыс болған. Ал 2017 жылы жаңа туған 114 шақалақты анасы бауырына баса алмапты. Облыстық перинаталды орталықтың бас дәрігері Қуаныш Самбаев балалардың шетінеп кетуіне ата-аналардың денсаулықтары себеп дейді. Уақытынан бұрын толғақтың қысуы және салмағы тым аз сәбилердің дүниеге келуі әдетте қайғылы аяқталатын көрінеді. Мерзімінен бұрын босануға не алып келді? Ол әйелдің жағдайы, ол әйелдің жыныс жолдарынан берілетін инфекциялар, ол әйелдің гормоналды статусы. Ол бекерден, бекер мерзімінен бұрын босану болған жоқ қой.
Сол себептен, егер оның амбулаторлық бойында зерттелген анализдеріне сәйкес, балаға диагноз қойылады. Шығыс Қазақстандағы тері-венерологиялық диспансердің сыйқы сынға ұшырады. Емделушілер аурухананың сұрқайы күйін телефондарына түсіріп, әлеуметтік желіге салып жүрген. Өскемендегі медициналық мекеме соңғы 25 жыл бұрынғы балабақша ғимаратын паналап отыр. Сол уақыттан бері мұнда бірде-бір рет күрделі жөндеу жүргізілмепті. Тек 10 жыл бұрын шатыры жаңаланып, пластик терезелер қойылған. Басқа жыртық жамауына жеңіл желпі сылақ жұмыстарына жасау үшін жыл сайын 2-3 миллион теңге бөлінеді екен. Бірақ былтыр жоспарлы жөндеу тек жыл соңында ғана асығыс жасалған. Бас дәрігер жаңа ғимаратқа ауысатындықтан жөндеуге аса көңіл бөлінбей қалғанын жасырмады. Ал көшу мәселесі болса әлі күнге дейін шешілмеген. Сондықтан диспансердің басшылығы осы жылы ағымдағы жөндеу жұмыстарына 8 миллион теңге қаржы сұрамақ. Өте ескі зданияда ескілер қарасаңыз. Условия онша жақсы емес, қайнаған су жоқ, балаларымызға келген тамағымызды қайда жылтып беретінімізді білмейміз. Міне төсегіміздің тура бел ортасында темір, дұрыс жата алмаймыз. Уақытша мына зданияда қалдырып қойды, сонымен біз ремонтты істеген жоқпыз. Бірақ та күзде, енді уақыт өтіп бара жатқасын, күзде біз енді өзіміз 1,5 миллионға ремонт істедік. Бірақ та 3 палата қалды, ремонт істелмеге 3 палата қалды. Еліміз Қырғызстанмен арадағы ветеринарлық бақылауды күшейтті. Оған себеп көрші елде таралған аусыл ауруы. Халықаралық эпизоотиялық бюро Қырғызстаннан мал өнімдерінің етін пайдалануға шектеу қойған. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі қазір 6 бекетте қатаң тексеру жұмыстарын жүргізуде. Қырғызстанмен жасалған ратификациялық келісімге сай қауіпті аурулар туындаған жағдайда мал етін тасымалдауға тыйым салынады. Айта кетсек, былтырдың өзінде Еуразиялық одақ елдері арасында заңсыз мал етін тасымалдауға байланысты елуге жуық факт анықталған. Біздің алдымыздан қойып отқан МЭП-тің талабы, мынау шекаралас мемлекеттер егер де МЭП-тің сол бағанағы ресми статусы болмаған жағдайда біз олармен мынау мал өнімдері бойынша ешқандай қарым-қатынас болмау керек. Сол себептен біз бүгін шекарада осы қатал ветеринар бақылауды сақтаудамыз. Өзгеде ақпараттар. Бүгінде Қызылорда облысын су баусу қаупы бар деген ақпарат желдей есуде. Осыған қатысты тиісті мамандар мәселенің анық қанығын түсіндіріп, әзірге ешқандай су алу қаупы төніп тұрған жоқ екенін мәлімдеді. Олардың айтуынша Шардара су қоймасында 900 текше метр, Көксарайда 500 текше метр суға дейін алынып отыр. Қызылорда су торабы станциясында бүгінгі күні 475 текше метр су бар. Судың жоғарғы деңгейін Балтық теңізі шкаласымен есептегенде жоғарғы жағы 129-ды құраса, төменгі есеп бойынша 128-ді құрайды. Қалада 88 қорғаныс бекеті бар, соның ішінде 22 мекеме күндіз түні қадағалау үстінде, ал мұздың қалыңдығы 15 сантиметрді құрайды. Бүгінгі таңда Қызылорда облысы, Қызылорда қаласының төңірегінде 88 шақырымда қорғаныс бөгеті бар. Сол қорғаныс бөгетіне 23 мекеме, 22 мекемені бекітіліп берген. Ол мекемелер қазір өздерінің бекітіліп берген ұшасқысын күндіз түні кезекшілік ұйымдастырып қарау үстінде. Павлодардағы сыра зауытының иесі рейдерлік шабуылға ұшырадым деп шағымданып отыр. Кәсіпкер 51% үлесінің сырттай сатылып кеткенін айтып, Алматыда тағы брифинг өткізді. Бүгінде бұл істің жалғасып жатқанына жарты жылға жуықтап қалды. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап көрген еді. Толығырақ келесі бейне материалда. Павлодардағы 140 жылдық тарихы бар үлкен зауыт бір бөлмелі пәтердің бағасына, яғни 5 миллион 800 мың теңгеге сатылған. Кәсіпорын бір емес екі рет қолдан қолға өтіпті. Алғашында заңды жалғыз иесі Амина Акимеева 16 шілде күні 51% қазіргі иесі Фуат Сатыбаевқа сатады. Бірақ Сатыбаев өз атына бірден тіркей алмаған, өйткені компанияның банкрот боп жабылған Астана банкіне 2 миллиард теңге қарызы болыпты. Банка имеется
не только... Банктен кредит алғандар ғана емес, депозиттерін сақтағандар да бар. Біз сонда депозиторларды іздеп таптық. Ол ұлттық ғылыми медициналық орталық. Біз үш жақты келісім шарт жасап, банктің орнына депозитті қайтару жауапкершілігін өзімізге алдық. Сондықтан біздің қарызымыз сол депозитпен өтелді. Мен серіктес ретінде қалған ақшаны өз мойныма алдым. Ал зауыт медициналық орталықтың 1,7 миллиард теңгесін 3 жылда қайтаруы керек. Осылайша зауыт медициналық мекеменің қарызын өтеу үшін Сатыбаевқа тіркелуі тиіс болатын. Бірақ екі ай өткен соң 18 қыркүйекте Акимеев зауытты оған емес 100% акциясын үш жеке тұлғаға тіркеп жібереді. Жаңа қожайынның бірі криминалдық әлемге қатысы болса, екіншісі бұрынғы жоғарғы лауазымды шенеунік көрінеді. Тәуелсіз сарапшы Денис Кривошеевтің пікірінше, бұл істе рейдерлік пен алаяқтықтың анық көрінісі бар. По факту это выглядит как рейдерство. Іс жүзінде бұл рейдерлік, яғни үлесті бұрын сатып жіберген біліп тұрып қайта сату, басып кіру деген сияқты. Мүмкін зауытты біреулер бақылауда ұстағысы келді, немесе пайда тапқысы келді, белгісіз. Бұл жерде үлкен мәселе мемлекеттік мекеменің ақшасы. 1,7 миллиард теңге медициналық орталық үшін өте үлкен ақша. Сондықтан менің ойымша бұл істе жекеменшік, яғни қазіргі иесі жеңіп шығуы тиіс. Бұған дейін жәбірленген тарап 6 рет сотқа шағымданып, 100% үлесті сатып алу келісім шартын жоққа шығаруға қол жеткізген. Енді сыра зауыты қарыздарымен соттасу процесіне қарамастан медициналық орталықтың алдындағы 250 миллион теңге міндеттемесін өтепті. Ал ары қарайғы тағдыры 15 қаңтарда өтетін Павлодар облыстық сотында белгілі болады. Және Әбдібек Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматыдан. Бизнес жасаймын дегендерге кедергі келтіріп отырған мемлекеттік органдар анықталды. Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасының ақпаратынша мұндай үштікке жер қатынастары жөніндегі басқармасы, полиция және салық органы кірген. Жыл бойы бизнесмендерден келіп түскен арыз шағымдардың көбі дәл осы жер мәселесіне қатысты. Учаскелерге рұқсат алудың ашық болмауы, жер телімін пайдалану мақсатын өзгертудің қиындығы кедергі келтіруде, дейді жауаптылар. Шаруалар төрт түлік мал ұрлығына немқұрайлы қараған тәртіп сақшыларына наразылық білдірсе, кәсіпкерлердің енді бірінде берешегін еселеп сұраған банктерге өкпесі қара қазандай. С банками очень много проблем именно по кредитам. Банктермен, несиелермен мәселе көп. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша кредиттеуде проблема аз. Себебі қаржы бюджеттен бөлінген. Ал жеке ақшасын құйғандардың мәселесі шешілмей жатыр. Оларға көмек беру керек еді. Ал банктер болса, оларды белшесінен қарызға батырып қойған. Келісім шарттарда орынсыз жасалуда. Медициналық құжаттардың 200-ден аса формасы электронды форматқа көшірілді. Осылайша қағаз жүзінде жүргізу қажеттілігі жоқтығына байланысты бастапқы медициналық құжаттамалардың 62 формасы алынып тасталды. Сондай-ақ автоматтандыру мақсатында 12 форма біріктірілген. Еске сала кетейін, аталмыш бұйрық мемлекет басшысының 2018 жылғы 5 қазандағы Қазақстан халқына жолдауын іске асыру шеңберінде әзірленген. Қазақстанға аязды күндер келе жатыр. Орта Азия аудандарынан жылжыған циклонға байланысты республиканың оңтүстігі мен оңтүстік шығысына қар аралас жаңбыр, көктайғақ және тұман түседі. Ал шығыста қар, бұрқасын және қатты екпінді жел күтіледі. Сонымен қатар 11 қаңтарда әсіресе Қазақстанның шығыс аудандарында ауа райы күрт төмендеп, түнде -30-37 градусқа дейін аяз болады. Республиканың солтүстік және орталық облыстарына жоғары атмосфера қысымының ықпалы жүріп тұрғандықтан тек кей аудандарда ғана қар жауы мүмкін. Түнде ауа температурасы -28-35 градусқа дейін төмендейді. Батыс облыстарында қысқа мерзімді суытудан кейін температураның жоғарылауы қар және көктайғақ күтіледі.